Милан, Ньюкасл. Ньюкасл чемпик. 20 жылдан соң оралды Элчиға жаңа қорған. Жаңа қорған. Нөлдер. Оқиғаның барлығын до матча фанаттар жасап тастапты. 58 жастағы Эдди Маккей Ньюкасл формасымен қалаға шықса, миландықтар денесінің үш жерін пышақпен жарақаттапты. Сұмдық. Young Boys, Лейпциг. Шешко ойынды шешті ғой. 1-3. Бұқалар жақсы бастады. Шахтар, Порту. Мұнда да 1-3. Порту барлығын бірінші таймда шешті. Еуропада жүрген жалғыз ресейлік клуб Шахтар. What? Фейнорд, Селтик. Кельттерге екі қызыл, қақпасына екі гол. Қайтып оралған Брендан Роджерс мұны күтпеді. Ей, Петер! Түрің құрсын. Ман Сити, Ред Стар. Бұяқта да 3-1. Элчида жоғалатын бала Холланд. Жалпы соңғы екі ойында 17 рет удар жасап, 9 мәрте моментті пайдалана алмады. Сілтің, сілтің, ырваң, ырваң. Лацио, Атлетико, 1-1. 90 плюс 5-те Лацио қақпашысы Провейдель есепті теңестірді. Элчи тарихында гол соққан төртінші қақпашы. Соңғы рет 2009-да Стандарт қақпашысы Синан Болат Азиге қарсы көзге түскен. Тағы екі голкипер пенальтиден соққан. Димитар Иванков қос мәрте, Ханс Йорг Бут үш рет. Яғни 14 жылдан соң қақпашы мұнда тағы соқты. Провидель үшін Элчидағы дебюті. 2020 жылдың ақпанында Б сериясында Юве Стабия үшін де гол соққан еді. Соққыш қақпашы. ПСЖ, Дортмунд, 2-0. Мбаппе ПСЖ үшін маусым басындағы 5 ойын қатарынан гол соғып отыр. Қашан кетеді бұл бала? Мбаппе 58 жаста. Реал Мадридті әлі армандаймын. Тағы уақыт беріңдерші. Барселона, Антверпен, 5-0. Тас талқан. Талқан дайындап көрсетемін. Феликс Барса үшін екінші ойын қатарынан көзге түсті. Кеше 2 плюс 1 жасады. Ойыны қалай? Ал Лева төртінші ойын қатарынан гол соқты. Элчидағы 100-ші голы. 139 матчта. Месси мен Роналдудан кейінгі үшінші бомбардир. Галатасарай, Копенгаген. Екілер. Түріктер атака арқылы аман қалды. Док, атакуйшы, атакуйшы. Бенфика, Зальцбург, 0-2. Өткен маусымның сенсациясы биыл сүреңсіз. Севилья, Ланс. Бірлер. Севилья Элчіні не қылсын? Еуропасына кетеді скоро. Тек неғылмайды қазір, былтырлары неғылатын, қазір вообще қосылмайды. Реал Сосьедад, Интер. Бұл жақта да 1-1. Лаутаро Интерді жеңілістен жалтартты. Брага, Наполи, 1-2. Квичаны бір сезондық па десек, жарты сезондық ойыншы екен ғой. Who needs Maradona when you have Kvaradona? Арсенал, ПСВ, 4-0. Элчиға оралуымен канонерлер. Сөз жоқ, толықтай доминация. Реал, Унион Берлин. Құтқарушы Беллингем. Джуд Реал үшін соңғы 6 ойында 6 гол соқты. Оның жартысы 80 минуттан соң. Нағыз джокер. Реал осылайша маусым басындағы 6 ойынды жеңіспен бастады. Алда Атлетико мен дерби. МЮ 1978 жылдан бері алғаш рет үш ойын қатарынан 3 немесе одан көбірек гол өткізіп отыр. Маусым стартындағы 6 матчтың төртеуінде жеңілді. Мұнысы 86 жылдан бергі алғашқы жайт. Сол жылдың соңында сэр Алекс шақырған еді. Пора звать Фергюсона. Fuck off! Бавариямен тартысты өтті матч. 4-3. Онана бұл ойында. Harry Maguire! Кел бері, қолыңды соз маған, еңбектен тербеле, билесін өзгелер бұл битпен. Сөз берем, ақталады маңдай тер терлеткен еңбектен, еңбектеп. Кел бері, қолыңды соз маған, еңбектен тербеле, билесін өзгелер бұл битпен. Сөз берем.